Арысты шегіртке басты. Дихандар қыруар шығынға баттық деп шағымдануда. Айтуларынша, бір мезетте лап қойған жәндіктер егістік атаулына жайпап жатыр. Қарбыздан отырғызған тұрғындар амалын жасамаса, барымыздан айырлатын болдық деп дабыл қағады. Жәрдем болып отыр ма? Жәрдем болғанда машинаны бірақ күн ағыппыз, бірақ күн. Бір күн болғанда да бір сағат қана сәт, екі күн әбір жүріп машинасын жүргізіп, бір сағат шашып болды, машина жоқ. Арыстық Ибрахим Сағынбаев Көксарай су маңынан жалға жер алып, 45 гектар телімге қауын қарбыз отырғызған. Соңғы 10 шақты күнде шегірткеден көз аша алмадық. Егінді түгелдей жәндік басты. Қазір бар жоғы 18 гектар қауын ғана қалды деп отыр. Билік көмек бермесе, құрдымға батқанымыз дейді. Қолына жүр, міне балдар жүр ғой, бәрі тыным жоқ. Азаннан басайды, кешке шейін тоқтамайды. Кешке таман іздеп табыңдар дейді, тауып қоямыз. Кешке таман себетін болса дәрі жоқ, е болмаса машина жоқ болып шығады. А дәрі шашатынға барсаң әкімге бар дейді, әкімге барсаң анаған жұмсайды. Екі ортада жүгіріп жүрміз. Дәл осындай жағдай Арыстың Жансая, Шөгірлі елді мекендерінде кездескен. Дихандардың бірі 5, екіншісі 7 гектар, енді бір одан да көп алқаптың зияндалғанын айтады. Әсіресе жәндіктер кеше қаптаған көрінеді. Жағдайдан билік толық хабардар. Әкімдік аудан бойынша 17 мың гектарды шегіртке басқан болса, соның 5 мыңнан астамын дәрілегенін айтады. Бір техника бәріне бірдей үлгермейді деп дихандарды сабырға шақырды. Бәрі бүгін ғана таңертең ғана сәл кешігіп қалды. Кешке дейін жетеді бәрі. Басында бір 30-40 адам жұмыс істеп жатырмыз. Ақжағалар жәндіктерді құртуға мамандардың күші жетеді деп сендірді. Енді 2-3 күнде шегіртке атаулыны ауыздықтаймыз деп отыр. Оның үстіне дәрілеуде де қиындықтар бар деп қалды. Биылғы бітік шыққан шөп жәндіктерге қалқа болуда екен. Шығындар өтелмейтін жасырмады. Тек күресті күшейтеміз деп отыр. Ерлан Жүнісбай, Ержан Сейдәзім, Информбюро 31-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысы.